Неге көп жағдайларда ана мен ене мен келіннің арасында келіспеушіліктер болады? Ол не үшін? Қайдан пайда болады? Неге енелер келіндерін сыйламайды? Сөйтіп айтады да, мен сіздерге айтып берейін, не үшін? Сен ойлап жүрген шығарсың, менің неге әйелім солай қиындық көріп жүр, қасында жүр, анам сыйламайды, екеуінің арасында ұрыс керіс, шығайық, бөлек шығайық деп ойлап жүрміз деп ойлап жүрген шығарсың. Мен саған айтайын. Анаңыздың 50-60-70 жыл тұрған өзінің қара шаңырағы бар, қара үйі бар. Оның ішінде өзінің уставы бар, мамаңның, сенің анаңның. Устав ол бір-ақ нәрсе, келіннен бір-ақ нәрсе сұрайды мамаң. Соны қалайды. Мамалардың, аналардың өздерінің интуициясы болады, мына ішіндегі сезімі. Сол кезде сен үйленіп жатқан кезде анаң ойлап жүреді, ой, мына бала жараспайды ау деймін мына қызбен, ұнамайды мына қыз деген сөзін естіп қалсаң анаңнан, үш қайтара ойла, үйленердің алдында. Неге екенін әйел үйге келеді ғой, бетінен сүйіп, маңдайынан сүйіп, ақ платокты кигізіп, ақ орамалды басына кигізгеннен кейін, дүрелеп тойын жасағаннан кейін сенің анаң, сенің тойын жасағаннан кейін, ол да ойламайды жаман. Ол енем, қызым, мына келінім жаман болады ғой менің үйіме келгеннен кейін деп. Жоқ, ондай ой жоқ аналарда. Түсініңіздер, аналарда оларды ол қызындай жақсы көріп алады. Содан кейін бір айдан кейін уже біледі. Что-то не то мына қызбен деп. Ол не то, ол не. Аналар келіндерінен бір-ақ нәрсені требовать етеді, бір-ақ нәрсе. Екеу деп ойлап жүрдім, бірақ біреу үйдің тазалығы, екіншісі тамақ пісіру. Бірақ көп аналар тамақ пісіргенге көңіл бөлмейді. Жарайды, жақсы, сен ламып пісіріп жатырсаң да жолдасыңа, оған көңіл бөлмейді. Бірақ үйдің кірі мен боғы езіліп жатырса, мына аяқ киімдер былжырап есіктің алдында тұрып, ана шкафыңды ашып қалғанда келіндердің киімдері бүйтіп түсіп жатырса, сол кезде маманың, ананың реніші басталады келініне. Сол кезде анада өзінің достарымен сөйлеседі, ойбай, мына қызымды ұнап жүрген жоқ, осындай бір салақтау сияқты деп. Сосын оның да достары бар, анаңның достары бар, олар айтады, ой, жоқ, жайлап түсіндіріп үйретесің ғой өзің қызыңдай қылып айтшы деп. Сөйтіп ана үйретіп бастайды келініне, жайлап айтады. Сосын кішкене ренжіп айтады, потому что ол өзі тазалықта үйренгенде, көбісінде сезіп жүрсіңдер ме, аналар, балаларын өсірген аналар тап-таза болады. Үйлерінен деген кәдімгі жуылған порошоктың иісі шығып тұрады да, тамақтары ана кремдердің үстінде бір құм болмайды. Сондай таза өскен ана келген келін де сондай қылып санайды. Сондай болсыншы деп ойлайды. Соны қалайды. Бірақ көп келін сонымен қарсы болып, жоқ, мен кетейікші, бөлек тұрайықшы, квартира снимать етейік, сосын квартира аламыз деп сені тартып бастайды. Сол кезде сенің бірінші ошибкаң басталады. Сөйтіп сен анаңа да айта алмайсың, конечно, қасында жатқан келініңе, қатыныңа сеніп ойлайсың, жарайды, жақсы, бөлек шықсақ, бөлек шығып көрейік. Сосын сенің әйелің айтып бастайды ғой, жарайды, жақсы, квартирасы жалдап тұрармыз басында, сосын квартираға ана ипотекадан алармыз деп сені 10-15 жылға қайсаққа кіргізеді. Сен соны білмей, анаңның сөзін сезбей, ренішпен келініңмен балаларыңды алып кетесің бөлекке. Бөлек кеткеннен кейін сол кезде қиындығың басталады. Сол кезде самый ошибкаң басталады. Бірінші ошибка сол кезде сен каблук болып басталасың. Жаның шыққанға шейін еркек деген намысың болса, если анаңның қасында қалғың келетін болса, не десе де әйелдің сөзіне сенбе. Әйелдер айта береді. Әйелді бастан, баланы жастан деген қазақтың сөзі бар, білесің сен соны. Бастан үйретсең, ол үйреніп кетеді. 1 жылдан кейін, 2 жылдан кейін үйреніп кетеді. Үйіңде ұстап қал. Как только бөлек шыққаннан кейін анаңның көз жасын көрсең, сен бала ешқашан бақытты болмайсың. Ешқашан жолың шықпайды сенің. Сенің балаларың да, сенің балаларыңа саған психикалық таза адам керек, әке керек. Сен ана әйелің, жоқ, мен сенің мамамен тұрмаймын, мен талпынам деп айтады. Ол сен білмейсің ғой, сен бүкіл қызық, удобствомен өскен баласың ғой, мамаңның дайындап берген киімін киіп, дайындап берген тамағын ішіп өскен баласы. Сен білмейсің үйдің қандай таза болу керек екенін. Мамаң біліп отыр, анаң сенің біледі қандай тазалық болу керек үйде. Оны деген ана көп қыздарды үйленгенде, көп қыздардың қателігі, олар королева болып келеді, королева болып, потому что үйінде анасы сөйтіп үйретеді. Ой, мен сені деген туғанда біреудің малайы болсын деп туған жоқпын. Жоқ, ұрсып атса, бүйтіп атырса, кет. Алда байыңды, кет, бөлек шығыңдар деп олардың айтатыны бар. Қыздар анасымен сөйлеседі, аналары оларға отыр сол үйде деп көбінде айтпайды. Вот жігіттер наоборот сөйлесе алмайды. Жігіттер үндемей жеңеді, үндемей кетеді. Сөйтіп сен екі жақты да анаңды сыйламай, анаң қанша жыл өттің, мамаңның тәрбиесімен өскен бала, сен мына қатынның тәрбиесіне басталасың. Екінші тәрбие басталады сенде. Ол қатын уже сен анаңнан кеткеннен кейін сразу ойлайды. О, жолым ашылды, міне енді не істесем деп, оны істеймін деп. Сөйтіп 1 жыл, 3 жыл, 5 жылдан кейін басталады. Ақырында айтайын деген достар, жігіттер, если ер намысты жігіттер болатын болсаңыздар, біліп жатырсыздар да, біздің мемлекет қалай болып жатыр. Жайлап еркектердің намысын сындырып түсіріп, әйелдерді басшы қылып жатыр қазір. Әйелге қарап сөйлеуге болмайды. Ертең 10-15 жылдан кейін біздің елімізде әйел басқаратын жер болады. Әйел басқаратын Қазақстан болса, біздің бәрімізді